Атырау мұнай өңдеу зауытында РТ маркалы авиациялық отын шығарыла бастады. Бұл өнім бұрын өндіріліп келген ТС-1 маркалы бензиннің орнын басады. Жаңа авиациялық отын өзінің сапасы жағынан техникалық талаптарға толықтай сәйкес келеді дейді мамандар. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Атырау мұнай өңдеу зауыты шығарған РТ авиа отыны тұтынушыларға жөнелтіле бастады. Осылайша кәсіпорын бұрынғы ескі өнімді сапалы отынмен алмастырды. Технология РТ предусматривает его получение из гидрочистной фракции. В процессе гидрочистки РТ отыны мұнайды гидрологиялық жолмен тазарту негізінде алынады. Дайындау процессы барысында одан күкірт, азот және кислород айырылады. Тазаланған отын ұшақ бөлшектерінің тозуына мүмкіндік бермейді. Бұл алдымен отынның сапасын бұзбай, оның ондаған жылдар сақталуына ықпал етеді. Меркаптан күкірт секілді металды коррозиялық тоздыруға душар ететін химиялық қоспалардан арылған отын ұшақ моторларының пайдалану мерзімінде ұзартады екен. Яғни экологиялық тұрғыдан таза, техникалық жағынан тиімді отын. Әуе керосині, әуе қозғалтқыштарына арналған көмірсутекті отын негізгі қолданатыны бұл ұшақтарда, соның ішінде әскери ұшақтарда, сонымен қатар осының негізінде ғарыш кемелерінде де қолданады. Бүгінде РТ маркалы сапалы авиаотын құжаттауда өте сертификатқа ие болды. Жаңа отынды азаматтық және әскери авиакомпаниялар алатын болады. Бұл зауытта түсті мұнайды терең өңдеуді жетілдірудің арқасында мүмкін болып отыр. Жыл аяғына дейін зауыт 21 мың тонна авиаотын өндірмек. Ал 2019 жылдан бастап өнім көлемі 10 есеге ұлғайып, жылына 230 мың тоннаға жететін болады. Сол кезде сырттан тасымалданатын импорттық өнімдердің көлемі айтарлықтай азаяды. Арыстан Бекенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау.